Армысыздар, құрметті теле көрермендер, эфирде мезгіл қоғамдық саяси хабары. Елбасының болашаққа бағдар, рухани жаңғыру мақаласында айтылған басымдықтарды іске асыру мақсатында Қазақстанның киелі жерлер жобасы қолға алынған болатын. Ақмола облысындағы 10 нысан Қазақстанның 100 киелі жерлері республикалық тізіміне енгізілді. Осыған орай, жоба аясында облыстық тарихи мәдени мұраны қорғау және пайдалану орталығы да көптеген нәтижелі жұмыстар атқаруда. Осы төңіректе әңгіме өрбіту үшін бүгін студиямен тікелей байланысқа облыстық тарихи мәдени мұраны қорғау және пайдалану орталығының бас маманы Серік Базарбекұлы Исқақов шығып отыр. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында тарихи мәдени мұраны қорғау және пайдалану орталығы қандай жұмыстар атқаруда? Елбасының мақала аясында рухани жаңғыру аясында қазіргі таңда екі бағдарлама жұмыс істеп жатырмыз. Яғни бұл Қазақстанның қасиетті жерлер картасына Ақмола облысының 43 ескерткішін енгізген болатынбыз. Одан бөлек туған жер бағдарлама аясында осы жастардың патриоттық тарихқа деген қызығушылық таныту мақсатында үлкен жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Енді рухани жаңғыру бойынша айтып кететін болсақ, осы картаға 43 ескерткіш енгіздік. Осы енгізген кезде сол арасында энциклопедияға осы Ақмола облысының жалпы ұлттыққа, өңірлікке осындай үлкен-үлкен кітаптарымыз шықты. Сол кітаптарда біздің ескерткіштеріміздің 43 ескерткіші енгізілген болатын. Оны біздің орталықтан осы ескерткіштердің туралы ақпаратты алуларыңа болады. Ақмола облысы бойынша киелі жерлердің картасы жасалды ма? Қазіргі таңда осы орталық тарапынан осы бекітілген 43 ескерткіш бойынша карта әзірленуі үстінде. Яғни бұның барлығын біз Ақмола облыстық туризм басқармасымен бірлесіп жұмыс атқарып жатырмыз. Яғни біздің тарапымыздан осы киелі жерлердің картасының қысқаша ақпараты әзірленіп жатса, туризм тарапынан бұл мобильдік құрылғы арқылы Ақмола Смарт рухани жаңғыру мобильдік құрылғысы әзірленуі үстінде. Ақмола облысы бойынша нақты қанша тарихи ескерткіш бар? Сол нысандарды қорғау барысында қандай жұмыстар атқарасыздар? Жалпы айтып кететін болсақ, Ақмола облысы бойынша қазіргі таңда 1793 ескерткішіміз бар. Бұлардың барлығы мемлекеттік қорғау тарапынан қорғалу үстінде, қорғалуда. 1793 ескерткіштің ішінде бөліп-бөліп қарайтын болсақ, 4-ті республикалық тұрғыда ескерткіш, 1032 бұл жергілікті маңызы болып саналады. 757 алдын ала есеп тізімде тұр. Яғни бұл барлық ескерткіштер қазіргі таңда мемлекет тарапынан қорғау тақтасы бар, құжаттамалары дайын. Осылардың барлығы осы қорғауында деп айтуымызға болады барлығы ескерткіштер. Өңір бойынша көптеген ескерткіштерге QR-код орнатылды, ал солардың қарапайым халыққа тигізер пайдасы қандай? Жалпы айтып кететін болсақ, бұл елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру аясында бұл қасиетті Қазақстанның қасиетті жерлер картасына осында 43 ескерткіш енгізген болатынбыз. Сол ескерткіштер бойынша QR-код тақташалар әзірленген болатын. Жалпы бұл ескерткіштер көненің көзі тарихтың өзі атты жоба аясында жасалып жатқан іс-шара. Бұл негізі 2007, 2008, 2019 жылды қамтиды. Яғни 17-ші жылы біз қазіргі таңда 20 QR-код әзірлесек, 18-ші 21 QR-кодқа дайындық үстіндеміз. 19-ші жылы әрі қарай осы жұмыстарды жалғастырамыз. Туған жер бағдарламасы бойынша әр ауданда кездесу кештерін өткізіп, түрлі экспедицияларға шығып жүрсіздер. Сол экспедициялардың мақсат міндеттерін айта кетсеңіз. Осы айтып кеткен осы орталық тарапынан ең бірінші пилоттық жоба дейді, енді ескерткіштер көненің көзі тарихтың өзі деген атты жобамен ең бірінші осы Көкшетау облыс орталығында, Көкшетау қаласында, яғни өз-өзі Рио дейді, осы ойын сауық орталығында осы халыққа жақын, осы халық жиналатын орын болғандықтан сол жерде ең бірінші іс-шарамыз өткізген болатынбыз. Бұл іс-шараның мақсаты енді қарапайым халыққа осы елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру аясындағы жасалып жатқан жұмысымыздың барлығын осы орталық тарапында емес, яғни осы жай қарапайым халыққа жеткізу. Сол жерде ең бірінші іс-шарамыз сол жерде өткен болатын. Әрі қарай міне осы Ақкөл ауданында өткізген болатын, ауданында өткіздік. Сонымен қатар
Ақкөл ауданды өткіздік, содан кейін Еремент ауданды өткізген болатымыз. Бұл жамда қазір Бурабай мен Бұланды ауданды өткізу осында шараны. Сонымен қатар одан бөлік қарапайым аудан облыс орталығында емес, аудан орталығында емес, қарапайым қала ауыл ауылдың мектебінде осы рухани жаңғыру аясында, мысалы Бурабай ауданы Ақылбайдың елді мекенінде осы рухани жаңғыру аясында осында киелі жерлер бойынша жұмысымызды осында ауылда көрсеткен болатынбыз. Осында әрі қарай жұмыстарымыз бар, әлі жалғасуда деп айтуға болады. Алдағы жұмыс жоспарларыңыз туралы айта кетсеңіз. Киелі жерлер бекіткен киелі жерлерге қазір таңда ақпарат тақтайшалары әзірленіп жатыр. Баннерлеріміз дайындалып жатыр. Сонымен қатар белгілер, яғни туристерге қызығушылық танытатын туристерге, яғни қай жерде киелі жерлеріміз бар, соларға бару, қалай баруға, қалай көруге сондай жұмыстар атқаратын ыңғайлы болатындай қылып. Сол жұмыстардың барлығын атқарып, биылғы жылы бастадық, ендігі жылы 19 жылы бітіреміз деген ойдамыз. Одан бөлек мобильді құрылғыға, яғни туристерге, шеттен келген қонақтарға осы мобильді құрылғыға өте 3D форматы 360 градуста осындай ескерткіштеріміздің жан-жақтан несін ұсынып отырмыз, яғни кей жерлерге бару өте қиын киелі жерлерге. Сондықтан ол сол кісілерге бармай-ақ осы мобильді құрылғы арқылы осы ескерткіштерді көруге болатын не істеп жатырмыз. Туристік бағыт арқылы киелі жерлер бойынша ақпарат дайындап жатырмыз. Оны 2019 жылы дайын болады. Әлі оны ол туралы айтып жатармыз. Сонымен қатар осы Көкшетау қаласы болсын, аудандар аралығында болсын, осында ескерткіш алдында іс-шаралар өткізу тарапымызда қазір 19 жылға белгіленген. 19 жылда осындай жұмыстар бар. Сонымен қатар елбасының жолдауында жастар жылы деп айтқан айтуына байланысты орталық тарапына өте киелі жерлер мен жастар жылын байланыстырып бір үлкен бір ойдағыдай 2-3 іс-шарамыз бар. Соны 19 жылы ұйымдастыратынына жоспарымызда бар, негізі айтып кетсек былай. Құрметті Серік Базарбекұлы, өзіңіздің ой-пікіріңізбен бөлісіп, біздің сұрақтарымызға студиямен тікелей байланысқа шығып, жауап бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Бабаларымыз туған жер тұғырын, туған ел қадырын деп бекер айтпаған. Қазақ халқының ұлттық сана-сынын, ерекшелігі, туып өскен жері, өнген ортасын кие тұтып, оның қадір-қасиетін бағалаумен құнды. Құрметті телекөрермендер, осымен мезгіл хабарының бүгінгі шығарылымы аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.